Өңірді індет дендеді. Соңғы ақпараттар көңіл көншітпейді. Кеше тағы 5 адам ажал құшты. Осылайша тәж-тәжалдан қайтыс болғандардың саны 14-ке жетті. Жұқтырғандар болса 1475 болса, симптомсыз науқастар да аз емес. Салтанат Мұратқызы толып тұрсын. Әлемді дендеген дертке 40-80 жас аралығындағы жандар шалдығуға бейім. Созылмалы аурулар да шығылғанға жұдырық. Бұрын індеттің барына сене қоймаған көп, ағайын тума көрші көлемінен ауру айқындалған соң өз саулығы үшін бойларын үрей билей бастады. Ал жедел респираторлы вирустық инфекциядан коронавирустың айырмашылығы неде? Коронавирус ОРВИ көңілкенді халқымыз салқындықпен байланыстырады, бірақ та грипп кезінде ауыз қуыстан, мұрыннан насморк сияқты пайда болады. А бірақ коронавирус кезде тек қызу және суық испарту дейді, ауыз кеуіпкені сондай пайда болады, сосын бұлшық еткен ауырсыну болады. Және де температура ондай үлкен болмайды. Коронавирус жаппай таралып жатқан соң жедел жәрдем көмегіне жүгінетіндер көп. Бұл жөнінде фельдшер Арман Жолдас былай дейді. COVID-19 індетіне байланысты анализ тапсырғанда көбіне положительный шығады 10 дәрежелі. Ол енді 10 дәрежелі көбісі қорқып кетеді. Ол қорқуға болмайды. Негізі ең бірінші симптомдары енді дене температурасын көтерілуіне, жөтелуіне, дәм аузының дәм таттауына, дәм сезбеуіне, мұрынның иіс сезбеуіне. Сондай кездер, сондай симптомдар басталған кезде бірінші учаскелік дәрігеріне хабарласу керек. Сосын ары қарай учаскелік дәрігері емшара қолданады. Ол емшара қолданғанда 3 күн, 4 күн, 5 күннің ішінде мысалы ешқандай нәтиже болмаса, ол сол кезде барып жедел жәрдем шақыртып ауруханаға, инфекциялық ауруханасына бару керек. Тұрғындардың сақтансаң сақтармын дегенді ұмытып, той садақа, жиындарға баруды тоқтатпауы қалада COVID-19-дың өршуіне әкеп соқты. Санитарлық талаптарға жүре қарайтын кәсіпкерлерде аурудың асқынуына себеп. Соның салдарынан жас таңдамайтын індет үлкенді де кішіні де төсекке таңуда. Кемшіліктер анықталып жатыр. Осы анықталған кемшіліктер бойынша істі сотқа жіберіп, сот шешімімен 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде жеке кәсіпкерлерге айыппұл салып жатыр. Қоғамдық жаңа тамақтану орындарында карантин шараларын сақтамаған үшін осындай соттың шешімімен айыппұлдар салынып жатыр. Жұқпадан сақтанудың қарапайым қағидалары мынау: бетперде кию, арақашықтықты сақтау, суық тию белгілері болса оқшаулану. Ал індетті таратпаудың жалғыз жолы үйде болу. Салтанат Мұратқызы, Атырау телеарнасы.